Тағы да ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар, достар, әлеуметтік желіде достар. Қазіргі айтатын мәселе кредитке график қою. Қазір біз кредитке графиктер қойып жатырмыз. Көбіне азаматшалар графикті қойып беруді өтініп жатыр. Барлығыңыздың құқықтарыңыз бар. Қазақстан заңдарының нормативтерінде көрсетілген Қазақстан Республикасының банктер және банк туралы қызмет заңында 28-ші бап 4-ші тармағында банк қарыз алушының жазбаша өтініш бойынша кредит шартының талаптарын өтеу кестесі, пайыздар, төлемдер мен қарыз туралы ақпаратты беруге міндетті. Сондай-ақ тұтынушылардың кредиттеу туралы Қазақстан Республикасы заңының 2016 бабындағы 18-ші бап 1-ші тармақта көрсетілген қарыз алушының сұратуы бойынша кредиттік ұйым қарыз бойынша төлемдер мен амортизациялық кестесін, пайыздың және негізгі борышының қозғалысын қамтитын мәліметтерді ұсынуға міндетті. Сондай-ақ үшінші ақпаратқа қол жеткізу туралы заңда, Қазақстан заңында 6-шы бабында азаматтарға өзіне қатысты ақпаратты және заңды тұлғалардан, соның ішінде банктер сұратуға және алуға азаматтардың құқығы бар. Төртіншіден, Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің нормативтік қаулысында, яғни 2019 жылы 28 тамыздағы нөмір 149 қаулысында банктер қаржылаушылардың қызмет көрсету кезінде ашықтық және толық ақпарат беруге яғни сіздің төлем кестесін, графикті қойдыртуға толықтай құқығыңыз бар. Бұл банктегі біршама кредиттерге біз көмектесе аламыз. Мынадай сот орындаушылардан арестке қойған графиктеріңіз, қойылған счеттарыңыз бойынша кредиттеріңізді графикке қойып бере аламыз. Осындай счеттар арестке қойылып жатса, сот орындаушылармен банкпен тікелей жұмыс жасай отырып, банктерге арыз бере отырып, сіздің атыңыздан сенімхатпен әрекет ете отырып, сіздерге көмектесе аламыз. Бізге хабарласыңыздар. Құрметті достар, яғни банк егер отказ берген жағдайда сот арқылы сіздің айлық жалақыңыздан 50%-дан артық ұстауға ешкімнің құқығы жоқ. Яғни жалақыңыз 50% өзіңізде қалуы міндетті. Сол себепті бізге хабарласыңыздар, біз сізге міндетті түрде көмектесеміз.